Атырау облысы, Қызылқоға ауданы, Кенбай орта мектебінің тәрбиеленушісі Елемес Ақтілек, 6 жас. Дайындаған Зүлпия Сәтжанқызы. Ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен асық бол, бес нәрсеге ғашық бол. Адам болам десеңіз, түлең өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, кекел, мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз, талап еңбектене ғой, қанағат, рахым ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз, жамандық көрсең, нефрат әлі, суытып көңіл тыйсаңыз. Жаман, жақсылық көрсең, ғибрат әлі, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз. Болмасаң да ұқсап бақ бір ғалымды көрсеңіз. Мұндай болмақ қайда деп айтпа, ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз? Дүниеде өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз. Ақыл сенбей сенбеңіз, бір іске кез келсеңіз.